Салем, достар! В этом видеоуроке мы с вами продолжим тему личных окончаний. Мы рассмотрим, как личное окончание присоединяется к числительным и к местоимениям. Здесь имейте в виду, я уже говорила про это, что они присоединяются таким числительным и местоимением, когда это касается человека. Мы сейчас рассмотрим, как она соединяется к порядковым числительным. Когда мы хотим сказать, что я первый, да? Например, мен біріншімін, я первый, сен біріншісің, ты первый, сіз бірінші, сіз, вы первый, ол бірінші, он первый. Вы знаете, сіз білесіз бе, я первый по всей школе. Мен бүкіл мектеп бойынша біріншімін. Мен бүкіл мектеп бойынша біріншімін. Во множественном числе біз 17-шіміз. Мы 17-е. Сендер 17-шісіңдер. Вы 17-е. Сіздер 17-шісіздер. В уважительной форме вы 17-е. Олар 17-ші. Они 17-е. Например, есть команда с Акмолинской области. Ақмола облысынан келген команда бар ма? Ақмола облысынан келген команда бар ма? Да, есть. Я бар. Вы 17-е. Сіздер 17-шісіздер. Сіздер 17-шісіздер. Личное окончание прибавляется еще, когда мы говорим про свой возраст. Например, мен 20-дамын. Мне 20 лет. Обратите здесь внимание, к слову 20 корню прибавляется сперва окончание местного падежа. Да, де, та, те. Потом прибавляется личное окончание. Мен 20-дамын. Мне 20 лет. Сен 20-дасың. Тебе 20 лет. Сіз 20-дасыз. Вам 20 лет. Ол 20-да. Ему 20 лет. Сколько тебе лет? Сен неше жастасың? Сен неше жастасың? Или же сен нешедесің? Сен нешедесің? Мне 20 лет. Мен 20-дамын. Мен 20-дамын. Мен 20 жастамын. Мен 20 жастамын. Теперь во множественном числе. Біз 32-деміз. Біз 32-деміз. Нам 32 года. Сендер 32-десіңдер. Вам 32 года. Сіздер 32-десіздер. В уважительной форме. Вам тоже 32. Олар 32-де. Им 32. Его сыновьям 32 года. Оның ұлдары 32-де. Оның ұлдары 32-де. Оның ұлдары 32 жаста. Или же с использованием слова жас. Оның ұлдары 32 жаста. В казахском языке есть такое понятие собирательная форма числительных. 7 первых по порядку числительных имеют собирательную форму, которая образуется с помощью аффиксов еу, ау. Например, біреу, один, екеу, двое, үшеу, трое, төртеу, четверо, бесеу, пятеро, алтау, шестеро, жетеу, семеро. К этим собирательным числительным прибавляются личные окончания. Мен біреумін, я один, сен біреусің, сіз біреусіз, ол біреу. И еще хочу сказать, что слово «біреу» у нас имеет еще такое значение, как «кто-то». Не как числительное, а как местоимение. Например, не знаю кто, но кто-то пришел. Кім екенін білмеймін, біреу келіп тұр. Кім екенін білмеймін, біреу келіп тұр. Вот здесь слово «біреу» используется как «кто-то». А если как числительное, кто еще есть? Я один. Тағы кім бар? Тағы кім бар? Мен біреумін. Я один. Мен біреумін. Во множественном числе біз үшеуміз.
настрое. Сендер үшеусіңдер. Сіздер үшеусіздер. Олар үшеу. Сколько у вас людей? Настрое. Сіздерде қанша адам? Сіздерде қанша адам? Біз үшеуміз. Біз үшеуміз. Теперь рассмотрим присоединение личных окончаний к местоимениям. Например, кто, кім, я? Мен кіммін? Я кто? Сен кімсің? Ты кто? Сіз кімсіз? Вы кто? Ол кім? Он. Кто он? Кто ты? Я сосед. Сен кімсің? Мен көршімін. Сен кімсің? Мен көршімін. Теперь во множественном числе біз кімбіз? Мы кто? Сендер кімсіңдер? Вы кто? Сіздер кімсіздер? Вы кто? Олар кімдер? Они кто, да? Кто они? Например, кто они? Они летчики. Олар кімдер? Олар ұшқыштар. Олар кімдер? Олар ұшқыштар. Достар, обратите внимание на эти примеры. Здесь местоимение плюс личное окончание. Сколько вас человек? Нас 6. Сіздер нешеусіздер? Біз 6. Сіздер нешеусіздер? Біз 6. Какой ты? Я честный. Сен қандайсың? Мен әділмін. Сен қандайсың? Мен әділмін. Который из них? Он стоит на правой стороне. Ол қайсы? Ол қайсы? Ол оң жағында тұр. Ол оң жағында тұр. Достар, надеюсь, урок для вас был полезным. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропускать мои уроки и чтобы я дальше для вас смогла снимать видео. Келесі кездескенше сау болыңыздар.